В таких ситуациях действительно молчать нельзя. Будем надеяться, что компетентные органы разберутся. Ерханат? Я араласу керек, себебі 14 000 тенгенің ақшасына қалай жансақтауға болады. Түсініксіз. Амансыздар ма, қымбатты көрермен? Редакциямызға жаңа ғана келген жаңалықтармен таныс болыңыздар. Алдымен аңдатпа. Абай болыңыздар, менингит қайта асқынды. Бұл жолы қанша адам ауруханаға түсіп, қаншасы қаза болды. Денсаулық сақтау министрлігі жаздағана 10-нан астам адамның өмірін қиған індетпен дұрыс күреспей жатыр ма? Екі көлік соқтығысып, жол полициясы хаттама толтырып жатқан кезде адам қағып кеткен полиция көлігіне іздеу салынады. Ішкі істер органының автокөлігі сол келіп, жаңа ағам екеумізді қағып кетеді. Оқиға орында тұрған жол полициясы кісі қаққан көлікті артынан не қумаған. Екі күн өтсе де кінәлілер неге табылмады? Ендігіде көшеде сақалды да өсіріп, балақты да қысқартып жүре беруге бола ма? Сенат бүгін қандай заңды қабылдамай қойды? Это неприглядный вид. Может, хотите, если хотите, это борода, если хотите, это брюки. Елімізде құдайға сенетіндер мен сенбейтіндердің саны қанша? Қазақстан қандай жағдайда дін өкілдерін ұшақ жайып қарсы алуға дайын? Это Бог, пожалуйста. Көргенсіздер жобасы көргенсіздердің көңіліне тиіп жатыр ма? Түн жамылып, қаладағы билбордтарды бүлдірген кім? Ашынған Амантай қажының айтпағы не? Пас, тыншық, тыншық, пасық, жалмаса бәдіктігі мәселе керек. Я, абай болыңыздар, Қазақстанда менингиттерді қайта асқынды. Алматы облысында әріңді менингитке шалдыққан үш бірде мектеп оқушысы ауруханаға жатқызылса, Ақтөбеде 5 жасар қыз бала және солтүстік Қазақстанда студент қыздан осы сырқаттың белгілері анықталыпты. Өкінішке қарай дәрігерлер студенттің өміріне араша бола алмады. Алғашында суық тию белгілерімен ауруханаға түскен қыз 20 сағаттан кейін көз жұмды. Қайтыс болған қыздан зертханалық сынамалар алынып, оның нақты диагнозы 5 күннен кейін белгілі болады. Ал Алматы облысы Қаскелең қаласындағы 3 науқас баланың қазір беті бері қарады. Олармен байланысқан барлық адамдар тексеріліп, ауру белгісі байқалмапты. Ақтөбедегі қызға менингит дерті анасынан жұққан екен. Еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшиннің мәліметінше, жыл басынан бері 128 адам іріңді менингитке шалдыққан, олардың 80-і балалар. Қорғау органдарының қадірі қалмаған сияқты. Алматыда бір полицей екіншісін атып өлтірсе, Алматы облысында полиция көлігі адамды қағып, оқиға орнынан қашып кеткен. Жол көлік апатынан зардап шеккен азаматтың омыртқасы сынып, ауруханада жатыр. Ал оның туыстары қаққан көлік жазадан құтылып кете ме деп күдіктеніп отыр. Себебі құқық қорғау органдары көлік иесін әлі күнге дейін анықтаған жоқ. Жол көлік апаты Талғар қаласындағы осы орталық көшеде болған. Түнде Алматыға бет алған Ерлан Асановтың машинасын ішімдік ішіп алған Субару автокөлігі кеп соққан. Зардап шеккен тарап полиция шақыртып, оқиғаны тіркемек болады. Осы кезде жол жиегіне тұрған азаматтарға жоғары жылдамдықпен Нива көлігі келіп, қағып кетеді. Алдымызда машинаның алдында жаңа ішкі істер органдары, жаңа кісілер тұрған. Осы бағытта Талғар жақтан жаңа Нива автокөлігі ақ ішкі істер органының автокөлігі сол келіп, жаңа ағам екеумізді қағып кетеді. Мен құдай сақтап, мен аман қалдым. Және ағамды қазір больницада. Жарақат алған азаматты дәрігерлерге жол көлік апатын тіркеуге келген тәртіп сақшыларының өздері көтеріп әкеліпті. Қазір науқас Талғар ауруханасында ем алып жатыр. Ауру келіп түсті. Асан Ерлан деген 87 жылғы. Тексеріп, қараған кезде диагноз қойдық. Жабық ми жарақаты және 12-ші арқа омыртқаның қысылып сынуы бірінші дәрежелі. Сонан кейін сол жақ тобығының сіңірлерінің созылуы және қатты ұрылуы. Сондай диагноздармен қазір бізде жатыр. Полиция көлігінен оңбай жарақат алған Ерлан Асановтың сөйлеуге әрең шамасы кеп тұр. Науқас көлік иесінің әлі табылмағанына қынжылады. Қазіргі таңда осы жол көлік оқиғасында күдіктіні анықтау бойынша жедел іздестіру шаралары ұйымдастырылды. Шара барысында міндетті түрде күдікті анықталатын болады.
және атылған тұлға кім болған жағдайда ол тәртіп сақшысы ма, және басқа да лауазымды тұлға болса да, ол міндетті түрде жауапкершілікке тартылады. Апталдай азаматтың төсекке таңылғаны анасының жүрегіне қатты батыпты. Нұрзада Телеспаева алақандай талғардан қаққан көліктің әлі табылмай отырғанына күдікпен қарайды. Себебі оқиға болған жерде екі бірдей бейне бақылау камерасы бар. Сондықтан ана бұл жағдайдың ішкі істер министрі Қасымовқа жеткенін қалап отыр. Ләззат Ахметжан Оман, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы облысы. Терес діни ағымның белгілерін көрсететін киіммен көшеде жүруге рұқсат берілмесе еді. Егер бүгін дәл осы заңды сенат мақұлдаса. Бірақ сенаторлар заң жобасын мақұлдамай мәжіліске кері қайтарды. Ал жат ағымның жетегінде кетпеудің жолын іздеген министрліктегілер бұл ұсыныс ақыры қолдау табама деп үміттеніп отыр. Бүгіндіңге қатысты заң жобасын толықтыры біреттеп, оқыптап әкелген министр Калетаевтың үміті ақталмады. Заңдағы екі бірдей бапты сенаттағылар шекі деп таптыма, әйтеуір оны мәжілістің қарауына қайта жіберді. Оған жауаптылықтың көзделмегендігі сеп болса керек. Дархан Калетаев заң кері қайтарылса да, дәстүрлемес діни ағымдағыларға сыртқы атрибуттарды киім кешекті насихаттауға тыйым салу керек деп есептейді. Это неприглядный вид. Ну, вот хотите, если хотите, это борода, если хотите, это брюки. Это в целом проявление взглядов конкретно, деструктивных взглядов, призыв. Это все вот атрибуты. Нет, ну это же не атрибуты. Нет, ну какие Почему? Атрибуты? Это же не атрибуты. Ну давайте мы не будем здесь сейчас спорить. Ал Дариға Назарбаева діни киімдерді бақылауға асығудың қажеті жоқ дейді. Оны заң аясында тәптіштеп қарау керек. Өйткені діни белгі дегенде ең әуелі жат ағымдағылар мен экстремистер ойға оралатынын айтты. Если религиозное воззрение направлено на развитие общества, на то, что пропагандирует толерантность, да, мир и спокойствие в стране, то ради Бога, добро пожаловать. Министрліктегілер діни сауатын ашу үшін шетелге барып оқып жүрген жастар алдымен өз елінде, одан кейін ғана өзге елде білімін жалғастырса екен дейді. Бірақ сенаторлар онда жүріп, деструктивті дінге бет бұрып кету мүмкін дегенді қауіпті санамайма, әйтеуір заңдағы бұл өзгерісті мүлдем қолдамады. Жоқ, ешқандай қауіп жоқ, мәселе ода емес. Мәселе конституцияға сәйкес болу керек бар заңдарым. Білім алуға әр адамның өзінің құқығы бар. Дін туралы заңның қолдау тапқан тұстары да бар. Мәселен, 16 жасқа толмаған жас өспірім ата-анасының рұқсатынсыз ғибадат ету орындарына кіріп, діни рәсімдерге қатыса алмайды. Өйтпеген жағдайда ғибадат ету орындарының басшысына айыппұл салынады. Айжан Оралбекқызы, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Астана. Жеке сот орындаушыларының палатасы үшін талас қыза түсті. Өзін осы ұйымның заңды төрағасымын деген Құлахмет Бекетов бүгін алғашқы съезді өткізіп үлгерді. Ал палатаның тағы бір төрағасы Ирак Елекеев болса, сотқа жүгініп, жеңіп шықтық деп отыр. Президент шешіп өзі сайлаған сияқты бүгінгінде. Бірақ ол, сіз білесі соттың шешімі бойынша оны заңсыз деп тапты. Соған байланысты бүгінгінде осы палатаның төрағасы мені бүгінгінде 10-шы қазанға дейін. 10-шы қазанда Елекеев Мұрзаның пайдасына шешілген бірінші сот шешіміне қатысты апелляциялық қарау болады екен. Алайда осыған қарамастан бүгін Астанада жеке сот орындаушыларының съезі өтті. Өзекті мәселелер талқыланып, палатаның қаржылық есебі де тыңдалды. Ұйымның жеке бюджеті миллиард теңгеден асады екен. Осыншама қыруар қаржы мақсатсыз жұмсалғандықтан соны реттеймін деген палатаның тағы бір төрағасы Құлахмет Бекетов ешкіммен таласып жүргенім жоқ деді. Мен заң түрде тағайындалған төрағамын. Тағайындалған ба, сайланған ба? Президиум мүшелерімен сайланып, осы жерде бекітілген төрағамын. Менің бірінші міндетім жеке сот орындаушылардың мүддесін қорғау. Ал ары қарай соттар болып жатқан мәселелерді енді ол кісілердің өзіңіздің интервьюларын мен обсуждать еткім келмейді. Бірінші қазаннан бастап банктердің депозиттері үш түрге бөлініп, олардың ең жоғарғы мөлшерлемесі өзгеше тәсілмен тағайындалатынын бүгін тілшілермен кездескен ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев тағы да анықтап айтты. Тұрғындарымыз бұл өзгерістерге құлақ түріп жүрсін, себебі кейін есептен жаңылып қалулары мүмкін дейді бас банкир. Егер салымшы жинақ депозитін
ашып, мерзім аяқталғанша одан ақша шешпесе, ол ең жоғары кіріспен бірге 15 миллион теңгеге дейінгі ең үлкен кепілдік алады. Жоғары өтімділікті көздейтін мерзімнен бұрын қаражат алу мүмкіндігі бар. Өзге салымдар бойынша мөлшерлеме аз болмақ және кепілдіктің ең төменгі деңгейі 10 миллион теңге. Бұл өзгерістер теңгелік депозиттерге ғана қатысты. Шетел валютасындағы салымдар бойынша шекті мөлшерлеме 1% деңгейінде сақталып отыр. Жалпы тамыз айының соңында депозиттер көлемі 17,7 триллион теңгеге тең болған. Ұлттық валютадағы депозиттер 8 айда 9,5 триллион теңгеге дейін өссе, шетел валютасындағы депозиттер 8,1 триллион теңгеге қысқарған. 1 октября ставки будут дифференцироваться по депозиттің барлық түрлері үшін бұрын қолданылған бірыңғай деңгей енді болмайды. Бірінші қазаннан бастап мөлшерлемелер салымның уақыты мен түрі, мерзімінен бұрын алу және толықтыру құқығы бойынша сараланатын болады. Банктер белгілеген орташа нарықтық мәндері есеп айырысу үшін депозиттерге негіз болады. Бір көргенсіз адамдар ма, әлде бір нәрсеге ашулы азаматтар ма? Әйтеуір біреулер көргенсіздер жобасының билбордтарына бүйтіп жұмыртқа лақтырып кетіпті. Фейсбук пен Инстаграмда қаралағандар аздай, қала тұрғындарының кейбіреуі ашық түрде шабуылға көшкен сияқты. Ақтау қаласының әкімдігі де көргенсіздердің билбордтарын бірақ күнде алдырып тастағанын өткенде көрсеткенбіз көргенсіздер. Енді не болды? Лаура Биғали анықтап көрген еді. Көргенсіздер сөзіне шүйліккен халықтың наразылығы әлі де жалғасуда. Айта кетейік, бұған дейін де еліміздің екі бірдей облысында жарнама билбордтары алынып тасталған еді. Енді міне желіде тараған видеода қаланың қақ ортасында ілінген көрген сіздер жарнама тақтайшасына белгісіз біреу жұмыртқа лақтырып, быт-шытын шығарып кетіпті. Түн жарымында бәз біреу өзінің ыза кегін осылайша білдірген сыңайлы. Бірінші рет көріп тұрмыз жұмыртқа лақтырғанды. Тазалау енді қиын болады, бір сағаттай кетеді деп ойлаймын. Өйткені ол кеше лақтырған жұмыртқасы қатып алған, соны жуу қиындау болады. Халықтың наразылығын тудырған жайт көрген сіздер сөзінің бірге айтылса немесе бөлек айтылса екі бірде мағына беретіндігінде. Алайда Амантай Қажы бұл сөздің бірінші мағынасына қатты шүйлікті. Себебі қонақжай қазақ халқын бұлай қорлауға жол бермеу керек деген пікірде. Деген қазақта өте жаман сөз. Ол шек сұрын жалмауызға жақындайды. Осылары виделілі еті сапсен дұрғой. Көргіздірді сапсен жабайы, жынды, шесі көрмеген, топас, ынжық, тыжық, пасық, далбасы бәдіктігі мәселе келеді. Елді шулатқан көрген сіздер супер комедия. Оны 2-ші қазан күні 21:00-ден бастап көре аласыздар. Лаура Биғали, Ринат Абулхаиров, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы. Ал күні кеше арнамыздан көрсетілген Қарағанды облысындағы Бүркітті ауылындағы тұрғындардың жан айқайы биліктегілердің құлағына жетті. Улы газға тұншықтық деген елді мекенге бір топ эколог мамандар арнайы тексеру жүргізуге шықты. Мамандар су, ауа және топырақтың сынамаларын алмақшы. Атқарылған жұмыстың нәтижесі бойынша тиісті шаралар қолданылмақ. Шетел жаңалығы. Ресейдің бұрынғы барлаушысы Сергей Скрипальға қастандық жасады деген күдікке іліккен адам Руслан Баширов болмай шықты. Әзі инсайдер және Беллингкат зерттеу ұйымдарының хабарлауынша лақабатпен бүркеніп жүрген күдіктінің шын есімі Анатолий Чепига. Ол Ресей әскери барлау басқармасының полковнигі екен. Шын аты әшкерленген Анатолий Чепига Хабаровскідегі арнайы қызмет бригадасында қызмет еткен. 39 жастағы Чепига 2-ші Шешен соғысына да қатысып үлгеріпті. Ол 2014 жылдың соңында Ресей-Украина шекарасында көзге түскен. Зерттеу құжатында Руслан Баширов деген лақабат 2010 жылы пайда болғаны. Сол жылы барлау қызметінің полковнигі жаңа паспорт алып Мәскеуге көшіп барғаны айтылады. Тіпті 2014 жылы оған Ресей батыры атағы да берілген екен. Бұл жөнде қиыр шығыс жоғарғы әскери оқу орындар сайтында жазылған. Журналистер Башировқа ұқсайтын адамды оқу орнының түлектері суретінен анықтапты. Нам было сказано, что через три дня у папы стому уберут.
Қытай мен Ақыштың арасы алыстап барады. Дональд Трамп Си Цзиньпинге достық қарым-қатынасына сенімсіздік білдірді. Ақш президенті Қытай елінің төрағасы маған енді дос емес шығар. Алайда оның маған деген құрметі жоғалған жоқ деп сенемін деді. Бұл жөнінде ол Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының сессиясы барысында өткен баспасөз жиынында мәлімдеді. Трамптың сөзінше қарашадағы Ақш конгресінің сайлауына Қытай үкіметі араласпақ болған. Мен сауда саттық сұрақтары бойынша Қытайға кедері келтірген бірінші президентпін. Сондықтан олар менің әкімшілігіме қарсы шықпақ. Бұл деректерді Вашингтон ресми түрде жариялайды, деді ол. Ақш басшысы Дональд Трамп мұндай саяси тактиканы Ресейге де қолдануға мүмкіндік бермей отырғанын айтты. Алайда Қытай Халық Республикасының сыртқы істер министрі Ван И бұл айыптауларға негіз жоқ екенін ескертті. Өзгелдің ішкі саясатын араласпау Қытайдың дәстүрлі принципі, деді ол. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне биыл еліміз бойынша ең көп оқу гранты бөлінді. 6,5 мыңнан астам мектеп түлегі дәл осы білім ордасын таңдап, тегін оқуға түсуге мүмкіндік алды. Олардың басым бөлігі алтын белгі егерлері, халықаралық және республикалық олимпиадалардың жеңімпаздары. Қазақ ұлттық университеті 11 мың тәлімгерді өз қатарына қосты. Түлектер арасында ең үлкен байқау радиотехника, электроника және телекоммуникациялар, ақпараттық жүйелер, автоматтандыру және басқару, туризм, химиялық технологиялар сияқты мамандықтар бойынша жүргізілген екен. Оған негіз бар білім ғылым және инновацияның жетекші орталығы. Қос диплом жобасы бойынша шетелдік жетекші университеттермен 70-ден аса бағдарламаны жүзеге асырып отырған бірден бір оқыту орны. Қазір маған бұрыннан бері ұнайтын, бұрыннан қойған алғы қойған мақсатын біретін. Ең Қазақстанда таңдау университеттерінің бірі. Білімі терең, барлық жағынан да дамыған. Биыл университет QS халықаралық рейтингінде ілгері жылжып, әлемнің ең үздік жоғарғы оқу орындары арасында 220-шы орынға ие болды. Бұл топқа ТМ-ді елдерінен Қазақ ұлттық университеті мен Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университеті ғана кіріп отыр. Айналаңды нұрландыр, ол ізгілікке бастайтын, ғылымға талпыну, салауатты өмір сүру үшін, өнерін өз бойындағы талантты әрі қарай жалғастыру үшін, барлық жағдайлар сіздер үшін, біздер үшін тек қана бірақ жауапкершілік, ол сіздердің сапалы білім алу жолдарыңыз. Университеттің оқу бағдарламасының 90% халықаралық агенттіктердің аккредитациясынан сәтті өткен. Бірнеше оқу бағдарламалары европалық сапа белгісін иеленген. Жанар Жолтаева, Ренат Абулхаиров, Информбюро, Алматы. Елімізде жедел жәрдем көлігінің жүргізушілеріне қатысты айғай шу жиілеп барады. Олар науқас адамның өмірі үшін асығып, жол үстінде құстай ұшатыны түсінікті. Бірақ біреудің өмірін сақтайым деп, жол апатына ұшырап, қайғылы оқиғадан өзгенің өмірі қиылсашы. Қазақстанда бір жыл бұрын жедел жәрдем көлігімен жеңіл машина соқтығысынан бір адам қаза болған еді. Шығыс Қазақстан облысында. Ұзаққа созылған даудың аяқталар түрі жоқ. Бұған дейінгі сотта жедел жәрдем жүргізушісі аяқты ақталғанымен қарсы тарап қайта шағым түсіріпті. Хочу сказать на решение суда, чтобы справедливо решили суд. Бұл жол көлігі апатынан көз жұмған бокс жаттықтырушысы Ғази Жакуповтың жұбайы. Жолдасым кінәлі емес, жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі жазалансын деп облыстық сотқа әділдік іздеп келіпті. Қорғаушылар да бұған дейін өткен соттың шешімдеріне қанағаттанбай қайта шағым жасаған. Наше мнение, что данное решение суда было принято необъективно. Біз өткен соттың шешімдері объективті түрде қабылданбады деп санаймыз. Барлық дәлелдер дұрыс қаралмады. Осыған байланысты апелляциялық шағым жасап отырмыз. Қазір анық дәлелдерді алып келдік. Апат 2017 жылдың сәуір айының 29 күні болған. Жедел жәрдем жеңіл көлікті соққан, содан бері 3 рет сот өткен. Алғашында жедел жәрдем жүргізушісін кінәлап 2,5 жылға абақтыға қамаған. Ол келесі сотта ақталып 2 ай түрмеде отырып босап шыққан. 3-ші сотта Қайрат Каримовты жақтап ісін дұрыс деп санапты. Алайда жәбірленуші тараптың талап арызынан соң облыстық сот істі қайта қарап жатыр. Я говорила о том, что сын погибшего работает в высоких кругах в Астане. Мен қайтыс болған адамның баласы Астанада жоғарғы жұмыста істейтінін айттым.
нақтыласам, құқық қорғау органдарының бірінде. Әскери шені де жоғары, сондықтан тергеудің тоқтатылмай істің сотқа жіберілуіне қандай да бір ықпал болды деп санаймын. Ал Қайрат Каримовтың жұмыс істейтін Глубокой аудандық ауруханасындағы жауаптылар сол кездегі жылдамдықпен қозғалыс GPS арқылы жазылып алынған. Жүргізушіміздің ісі жөн деп санайды. Осылайша бір жарым жылға созылған дауға қатысты бүгінде нақты шешім шықпады. Соттың келесі отырысы қазан айының басына қалдырылды. Жан Болат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Кредиттің кесірі. Алматы облысы Нарынқол ауданы Сарбастау ауылында болған адам өліміне қатысты отбасылық жанжалға несие себеп болды дейді марқұмның жақындары. Расымен де солай ма? Күйеуінің қазасына күдікті ретінде үстінен қылмыстық іс қозғалған келіншектің өзімен сөйлесіп айтқан Ирина Советжанқызы дәл қазір студиямызда. Ирина бес баланың әкесінің өліміне қатысты, яғни өзінің күйеуінің өліміне қатысты үйқамақта отырған әйелдің өзі не дейді? Ол өз күнәсін мойындап отыр ма? Күнәсін мойындап отыр, бірақ марқұмның қайтыс болған азаматтың жақындары қылмысты бір ғана адамның жасағанына күмән келтіреді. Өйткені марқұмды қан қысымы көтеріліп қайтыс болды деп айту үшін оқиға орнын қаннан тазалап, өлген адамның киімін ауыстырып, күйеуін ұрып өлтірген балғаны жасырып үлгеруге жалғыз өзінің шамасы жетпес еді дейді. Ал әкесін анасының сүйреп келе жатқанын көріп қалған балалары не дейді? Енді олардың тағдыры не болмақ? Алматы облысында күйеуін балғамен ұрып өлтірді деген әйел күдікке ілінді. Киімін бәрін ауыстырып тастады. Қылмысын жасырмақ болған келіншектің қасында кім болған? Адам өлімімен аяқталған отбасылық жанжалдың шығуына не себеп? Бұл кредитті не үшін алдың, қайда кетті, сол ақша десек айтпайды. Жиырмасыншы шілде күні қайтыс болған Әлейманов Бегланның жақындары марқұмның қайтыс боларынан біраз бұрын әйелінің өзінің рұқсатынсыз туыстарына 278 мың теңге көлемінде несие алып берген айтқан. Күдікті келіншекте күйеуімен арадағы жанжалдың сол несиеге байланысты туындаған мойындап отыр. Айта кетейік, біздің ел тұрғындарының небәрі 4% ғана қарызсыз, қамсыз өмір сүріп жатыр екен. Яғни несие алып көрген қазақстандықтардың саны 96%-ға жетіпті. Олардың банк басқа да түрлі қаржы ұйымдарының алдындағы берешегі 5 триллион 700 миллиард теңге. Бірақ қарыз қазаға себеп болмауы керек еді. Амал нешік? Арманым бар. Басталайын. Қалада үй саламыз деген арманы бар. Диас әкесінің арманын айтып отыр. Тістеніп, көз жасын жасыруға тырысқан бала ерте есейіп кеткенде. Жазғы демалыс кезінде әкесінің қарындасының үйіне кеткен, оған қаралы хабарды сонда сірткен. Сұмдық жағдайға кінәлі ретінде анасының қамауға алынғанынан, артынша үй қамақта отырғанынан да хабардар. Бірақ көргісі жоқ. Артынан ерген ес біліп қалған інісі мен қарындасы да ағасының сөзін қайталайды. Жоқ, мен әкемді өлтірді. Үйдегі 4 бала әкелерінің соңғы сәтін көріп қалған көрінеді. Аналарының терезені ашпаңдар деп басы қанға малынған әкесін сүйретіп бара жатқанын сығалап көріпті. Бегланның қазасын ести сала үйіне жеткен марқұмның туыстары да өздеріне естірткендей азаматтарының қан қысымы көтеріліп, құлап қалмағанын бірден сезген. Мына чеке осындай үңірейіп тұр. Қан ағып жатыр. Ал ана бұрынғы қанның бәрін өзгертіп, киімінің бәрін ауыстырып тастапты. Жалғыз өзі емес, екі үш адам істеген сияқты, өйткені қинап өлтірген бауырымның үстінің бәрі не суреттері де бар даже менде. Соны сот әділ болса екен. Марқұмның туыстары қолы қанға малынған күдіктінің үй қамақта отырғанына наразы. Оның үстіне қылмыстың тек бір ғана адам өлтіру бабымен ғана қозғалғанына ренжулі. Олар келіншектің телефонында тексеріліп, қылмыстың ақ қарасы дұрыс тексерілуін талап етіп отыр. Ал күдікті келіншек болса, соңы адам өлімімен аяқталған жанжалдың шығуына күйеуінің рұқсатынсыз несие алғаны себеп болғанын, қылмыс кезінде өзінен басқа оқиға орнында ешкім болмағанын айтады. Мен өлтірейін деген ойым болған жоқ, ей ма, түсінші, мен сол кезде де айттым ғой, мен өлтіретін деген ештеңе емес. Мен соны сүредің, қинап сүредің, айтшы, кім болды жанымда, соны айтшы маған, болды.
Касымда не төбе, ал төбе сөбөмдү алда карап тур, бала шагам атнатан деп, касымда эч ким болгон жок деп эме. Бирок Эрмира Лейманова жеңгесинин бурунда жий өтүрк айтатынын эскерип, полициянын тергөөдө дурус жүргүзүүн сурап отур. Осу талаптарын айтып Нарынкол аудандык прокуратурасына да барды. Ал Алматы облусу ички иштер департаментинин баспасөз кызмети тергөөдүн аякталып, иштин сотко жакын күндөрү жиберилетинин айтат. Кылмыштык кодексинин 99-чу бабы боюнча сотко дейин тергөө амалдары толук көлөмдө жүргүзүлүп, казыркы таңда иш соттун карауына жолданды. Алматыдан үй салып, балаларын калага окуткысы келетин арманын орундай алмай кеткен Беглан Леймановтун артында 5 баласы калды. Үлкени 11-де, кишиси небары 4 жаста. Балалардын өткөндөрү өздери кичинтайына мама атап кеткен әкелеринин карындасы Эльмира Лейманованын камкорлугунда калгысы келет. Эльмира да күйөө экеуи баурунан калган ини-сиңирлерин камкорлугуна алмак, тек кужат жөндөө кезинде кедерги туундамас экен дейди. Жылап жатыр ел жұрттың ауылдағы ағайын туыстарың бауырларың егіліп жылап жатыр әкетай деп бес баланың бес бұтағың бауымдағы. Бегланның туыстары келіндерінің кредитті күйеуінің рұқсатынсыз төркініне алып бергендігіне қатысты отбасылық жанжалдың наурыз айында басталғанын айтады. Яғни, қылмысқа кредиттің себеп болмауы да мүмкін дейді олар. Сондықтан марқұмның жақындары ол несенің қандай мақсатта, қайда жұмсалғанында полицияның анықтауын сұрайды. Өйткені ауылдағы мектепте жұмыс істейтін келіншек жалақысында үйіне әкелмеген көрінеді. Оны балалар айтыпты. Олар өздерінің үнемі нан мен суды талғажау еткенін, аналарының өздерін ұратынын айтқан, және олардың маманың жігіті бар деген сөзі де марқұмның жақындарын алаңдатып отыр. Таңалау кеуімде басталған отбасылық жанжалдың мүмкін басқа да себебі бар шығар. Малбауыздағандай, бауырымның қанын тегенеге ағызып, елгілігінде сыртқа төккен келіннің қасында қылмыс кезінде басқа адамның болуы мүмкін деген күдігімізді полиция неге ескермейді дейді жәбірленуші. Тарап. Полиция неге ескермейді? Әлде ескереме? Бұл тақырыпта біз әлі де назарымызда ұстайтын боламыз. Бүгінгі айтпағым осы, Ерғанат. Қорқынышты жағдай. Рахмет, Ирина. Азаматтық құқықтық шартпен жұмыс істейтіндер 2018 жылдың 14 шілдесінен бастап міндетті зейнетақы жарналарын төлеуге міндеттеледі. Яғни олар да айлық табыстарының 10% қорға аударулары тиіс. Жалпы болашақта зейнетақысыз қалмас үшін жинақтаушы қорға қанша қаражат аударып тұру керек. Оны зейнет.кз жобасының жүргізушісі Жанар Жолдаевадан сұрап көрейік. Ендеше Жанар, эфир тізгіні өзіңде, ал біз өздеріңізбен қоштасамыз. Кешірі қарыптестер, қызмет етіп, нәпақа жүрген азаматтардың барлығы зейнетақы қорына жарна аударулары тиіс. Қазірден қолға алса, қартайған шақта өкінбесіміз анық. Ал қазіргі уақытта елімізде қандай зейнетақы жарналары бар? Жалақыдан салатын қаржы қайда кетіп жатыр? Осы және өзге де сауалдарға жауап зейнет.кз бағдарламасында. Бүгінде шамамен 6 миллион адам жалақысының 10% міндетті зейнетақы жарналары ретінде зейнетақы қорына тұрақты түрде аударып жүр. Мұндай міндет 1998 жылдың 1 қаңтарынан бастап енгізілді. Бұл жарналарды зейнетақы қорына жұмыс берушілер аударып тұрады. Бұл ретте міндетті зейнетақы жарналарының ең жоғарғы мөлшері, ең төменгі жалақының 75 еселенген мөлшерінің 10%-нан аспауы тиіс. Биыл ең төмен жалақының 75 еселенген мөлшері 2 миллион 121 300 теңге. Сәйкесінше оның 10% 212 130 теңге болады. Ал міндетті зейнетақы жарналарының ең төмен мөлшері қандай? Бұл туралы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының өңірлік желіні дамыту және ілеспе қызмет көрсету департаментінің директоры Мәмиля Мұсабековадан сұрайық. Мәмиля Құрманжанқызы, сіз эфирдесіз. Адвокаттар, жеке сот орындаушылары, жеке нотаристер, жеке кәсіпкерлер, кәсіби медиаторлар және фрилансерлер үшін ең төменгі міндетті зейнетақы жарналарының мөлшері ең төменгі айлық жалақының 10% құрайды. Биылғы жылы ең төменгі жалақы 28.284 теңге, ал оның 10% 2.828 теңге 40 тиын. Ал қандай да бір кезеңде табыс болмаған жағдайда осы тұлғалар қорға міндетті зейнетақы жарналарын айлық ең төменгі жалақының 10% мөлшерінде енгізуге құқылы.
Мәмиле Құрманжанқызы, зейнетақы жарналарының тағы қандай түрлері бар? Зейнетақы жарналарының тағы бір түрі міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары. Жарнаның бұл түрі 2014 жылдың 1 қаңтарынан бастап енгізілген. Оның көлемі жұмыскердің айлық жалақысының 5% құрайды. Бұл жарнаны жұмыс беруші өз қаражаты есебінен еңбек жағдайы зиянды жұмыстармен айналысатын жұмыскерлердің атына аударады. Сонымен қатар ерікті зейнетақы жарналары бар. Ерікті зейнетақы жарналары салымшы мен қор арасындағы өзара келісім шартқа байланысты енгізіледі. Бұл ретте салымшы бұл жарналарды өз пайдасынан аударады. Сонымен қатар өз атына және үшінші бір тұлғаның атына аударуға құқылы. Сонымен қатар заңды тұлғаларда жеке тұлғалардың атына ерікті зейнетақы жарналарын аударуға мүмкіндігі бар. Ал міндетті зейнетақы жарналарын төлеуден кімдер босатылған? Міндетті зейнетақы жарналарын төлеуден зейнеткерлік жасқа толған азаматтар және мүгедектігі мерзімсіз болып белгіленген жағдайда бірінші және екінші топтағы мүгедектігі бар жеке тұлғалар босатылған. Рахмет, еске салайын, бізбен байланыста болған бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының өңірлік желіні дамыту және ілеспе қызмет көрсету департаментінің директоры Мәмиля Мұсабекова. Аталған жарналар құрметті демалысқа шыққан адамдарға жиналған қаражатына сай зейнетақы алуына мүмкіндік береді. Фрилансерлердің де болашағын жарқын етуіне жағдай жасалып отыр. Бұл ретте азаматтық құқықтық шарттар бойынша жұмыс істейтін азаматтар міндетті зейнетақы жарналарын қорға, екінші деңгейлі банктер арқылы өз бетінше аударулары тиіс. Егер қандай да бір кезеңде табыс болмаса, бұл тұлғалар қорға ең төменгі жалақы мөлшерінің 10% есебінен өз пайдасынан міндетті зейнетақы жарналарын төлеуге құқылы. Сонымен міндетті зейнетақы жарналары азаматтық құқықтық шарттар негізінде жұмыс істеу немесе қызмет көрсету арқылы тапқан табысынан ғана ұсталады. Баса назар аударатын жайт көлік немесе пәтер сатудан түскен ақшадан бұл жарналар ұсталмайды. Осы жылдың алғашқы жартысының қорытындысы бойынша бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына зейнетақы жарналарын аударатын салымшылардың саны 5,6 миллион адамнан асты. Бұл ретте олардың төлеген міндетті зейнетақы жарналарының сомасы 407,4 миллиард теңге болды. Ал бұл 2017 жылдың сәйкес кезеңіндегі көрсеткіштен 11% жоғары. Салымшылардың 70% шамамен 4,1 миллион адам зейнетақы жарналарын жылына кемінде 6 рет аударатын болса, шамамен 29% жылына 5 ретке дейін аударады. Уақытылы жарна аударып, қордағы қаражатыңызды тексеріп тұрыңыз. Сонда ғана болашақта бейнеттің зейнетін көре аласыз. Әзірге айтарым осы, келесі кездескенше күн жақсы.